Ғой, иә. Жоқ, неге базар жауып тастадық демесеңдер, жауып тастасаңыздаршы базарды вообще. Базар жауып таста дегенде, ол сіздің сол өзіңіздің ойыңыз солай болып тұр ғой, сіз. Иә. А басқаларда Әкім келіп, жиналыс болып жатыр мына жерде. Барахолка қайдамыз? В общем, базарға стройка жүргізсін, бір адамды кіргізбесін, болды. Біздің Сөйту керек талабымыз қой, осы. сондықтан мына Бір адам Иә, ондай болатын болса, ертең базар бері қараңдар, базар болмайтын болса ше, ертеңде тағы да бұлар адамдар жолға шығады, тағы да жауады. Өткенде айтқан бәрін. Жолды Бәрін айтты. Бәрін айтты. Түркістанға барамыз, неге қорқа бересіңдер? Түркістанға бару керек. Сіздер өткенде айттыңыздар, әкім. Сіз айттыңыз, бәрі жай-жайда орынды болады. Уақыт беріңіздер дедіңіздер. Қане, енді уақыт бергенде не болады? Бір ай болды ғой. Бір ай болды ғой. Нәрсе біткен жоқ. Ең болмаса ана тидақтай жер біткен жоқ. Бір ай болды ғой енді. Ана бала ондай болмайды ғой енді. Бәріміз де алғымыз келіп келген жайда. Ана қағаз өлді ғой адам. Қағаз. Мынау базар салынып жатыр, бардак болмасын біріншіден. Бардак болмасын. И салынған кезде мына халықтың несі, басқа адамдарға біз жайсыз қалып кетеміз деп қорқып жатыр. Иә, сол ғой. Үшінші, строительдерге мешать етсе, олар да тез салады, шынын айтайын. Мына дұрыс емес қой, мына. Сіздерге мен тыйым тұрған жоқпын. Бір минут тыңдаңыздаршы, бір минут. Неге үшін? Апай, сізді тыңдаймын Жері қазір. ма, Қазақстанның жері ма? Сіздер үкімет түзетін адамсыздар. Осы жерде налог, сіздерге қаншама налог төлеген, мысалы үшін. Ана налоговыйға бар. Неге сіздер осыны алтын айда